Әпке, жездеміздің иманы саламат болғай. Қайғыларыңызға ортақпыз. Сәбит жездемнің 40 күндік асына келеміз деп жүредік. Енді әлемнің тойы болған соң осылай аяқ астынан келіп қалдық. Айыпқа бұйырмаңыздар. Қайғы мен қуаныш қатар жүреді. Тір адам тіршілігін жасайды. О не дегенің түсінем ғой. Жол алыс, жету оңай емес. Иә, тілек шекеніңізді білеміз ғой әпке. Ешқандай өкпереніш жоқ. Қайта осы кезге келгеніңіз жақсы болды. Бізге де оңай болған жоқ. Аз уақыттың ішінде басымыздан не өтпеді. Әлем ауырып, көңілінің қошы болмай жүргесін шешімін қолдадық. Жақсылықтың ертегесі жоқ қой. Ағайын түсінеді ғой деп ойлаймын. Қолдайды. Әрине қолдайды әпке. Осындай қуанышты сәттер қайта қайғы мұңды сейілтеді. Оның үстіне қазір заман өзгерген. Сондықтан да салт дәстүр, жөн жоралғының да жаңарғаны жөн. Осы бір сәтті пайдаланып, айтып алсам ба деп тұрмын. Жылдағы демалысым туры осы айға тура кеп тұр екен. Қасыңызда болып, сағынышымды басып қайтсам ба дейім, өзіңіз рұқсат берсеңіз. О не дегенің, ана жолы сөйлескенде айттым ғой. Үй үлкен, бөлме жетеді. Рахмет. Иә, бұл да сіздің үйіңіз ғой. Қонақ болыңыз, қарсы емеспіз. Туф, абыр-дабыр болып жүріп, отбасыңды сұрамаппын ғой. Күйеу бала, балашаға аман ба? Сол, күйеу балаңыз екеуміздің дәм түзім шараспады. Несін жасырайын, үйде жатып алды, ішкілікке салынып кетті. Қаратпаған жеріміз жоқ. Кейін кезде шектен шығып, балалар дұрып соға бастаған соң, амалсыздан ажырасуға мәжбір болдым. Қиын болған екен. Балалар қайда енді? Олар анау аудандық мектеп интернатында сенбі жексенбі кездері келіп тұрады. Ішкілік деген жазылмас дертке айналды ғой. Соның кесірінен қаншама шаңырақ шайқалды. Осындайды естігенде жүрегің ауырады. Енді не дейміз? Бала шағаңның болашағы жарқын болсын айналайын. О, Салтан тәпке қош келдіңіз. Ой, айналайын, әлемтай. Мұна бала деген балдағын тастап түм жақсы болып қалыпты ғой. Денсаулығың жақсарғанына қуаныштымын. Мен де сізді көргеніме қуаныштым. Анар, әлемге шай құйшы. Ал, әлемтай, той құтты болсын, жақсылық көп болсын. Ой, рахмет. Құда бәріміз үлкен той жасамаймыз деп келістік. Енді жағдайды көріп отырсың, сондықтан отбасында сол кішігірім отырыс болады. Әлем, шайың ішіп алда, Айжанмен өркенді ертерек алып кел. Апа, ойымды маңыз, ең басы бүгін әкелем. Өркен деген кім әке? Ол... Жұлдыз. Саған кейін түсіндірем. Одан да сен әдемі киіміңді кейді, өзің барып келінді алып кел. Мен ба? Болды әпке, онда мен жаңағыданың алдына жарқырап шықпайым ба? Әйтпесе, мұна құдашы әбіршіп кеткен ба деп жүрмесін? Жұлдыз сен де дайындал. Ал мен дастархан қамына кірсейін. Қой, тұрайық. Сен де барасың ба? Иә. Ой, жақсы болды. Мен неге есем екен деймін?